Ғылымғор отандық ғалымдарының өнер табысын коммерцияландыру бойынша кезекті жиын өткізді. Оның ерекшелігі сол, авторлар әлеуетті инвесторлармен тікелей кездеседі. Бұл жолы Қазақстанның жоғары оқу орындары мен зерттеу институтының ғалымдары 11 жобасын бизнесмендерге таныстырды және бірге жұмыс жасауға шақырды. Олар тамақ өнеркәсібі, медицина, құрылыс, туризм салаларына қатысты. Арасында ауыл шаруашылығы да бар. Мәселен, Мұхамбетқали Бүркітбаев бастаған топ күкірт, нана бөлшектері деген сұйықтық шығарыпты. Онымен өңделген алқаптағы өсімдіктің өнімділігі жоғарылайды екен. Далалық сынақ жұмыстарын түрлі дақылдарға жүргіздік. Өңдеуден кейін бидайдың құрамдағы протеин 30%-ға көбейді. Жүгерінің өнімділігі 30%-ға артты. Сояда көп өнім бере бастағанын байқадық. Бәрі күкірт нано бөлшектерінің әсері. Мұндай сұйықтықты жасауға қажетті шикізат қоры Қазақстанда жеткілікті. Бұндай алаңдар тиімді. Былтырғы 31 жобаның 16 жобасы бойынша бизнес пен ғылым арасында келісімдер жасалынды. Бүгінгі реактордың нәтижесін алдыңғы уақытта көреміз. Бүгінгі біздің реакторға жалпы 100-ге жуық бизнес өкілдері тіркелген болатын.